сен сияқты ғылым білімді тәрк етіп надан сөз айтпаған. Или сен дініңнің кесірінен айтып тұрсың ба, или өзің осындай топассың ба? Жоқ, онда бопты. Сен де Құдайды мойында да, бірақ кезіндегі Ыбырай аталарымыз сияқты ұстаншы дінді. Өйтмей қалсың. Ыбырай атаңның маған ғылым білімге шақырғаны керек, маған Ыбырайды мен молда қылайын деп отқан жоқпын ғой, Ыбырай атаңды. Ыбырай атаң саған молда болған үшін керек па? Мен саған молда қыл деп отқан жоқ. Просто солардың ұстанған діндерін ұстанды, технологияның бойында шып болды, онда сендер. Ұстанбаймын мен, неге ұстанамын олардың дінін? Не үшін ұстанбайсың? Не үшін ұстануым керек мен? Ата-бабаң болса айтып отыр, технология мойындағанда риза болып, сен де мойындап отырсың, дінін ұстанбайсың. Ата-бабаң не саған айтып отырмын? Сен сияқты емес, ғылым білімге талпынған деп отырмын. Сен дін ол сенің жеке ісің, бірақ сенің ғылым білімге деген ұмтылысың ол халықтың, ұлттың болашағына әсер етеді. Сен маған десең буддист болып кет, маған десең христиан болып кет, маған қызық емес ол. Бірақ сен маған дінім ғана керек, маған ғылым керек емес, білім керек емес деген әңгімеңді жиыстыр сен. Сенен үміт күтіп отыр, әке-шешең үміт күтіп отыр, мемлекет үміт күтіп отыр сенен. Сен саған ана мектепте білім алсын деп кітапты қаяқшаға басып беріп жатырық біз. Мұғалімге зарплатаны не үшін төлеп жатырық? Сен ертең білімді болсын, елге үлесін қоссын, қайтадан дамытсын деп қосып жатырмын. Сен болсаң отырсың мына жерде молда болып, телефонның не керегі бар, технологияның не керегі бар, ғылымның не керегі бар деп. Кім дамытады сонда? Саған керек емес болса, басқаға керек емес болса. Сен вообще қуып кеттің ғой бабам. Не деген санасызсың, сен молдалардың уағызынан осындай болдың ба? Или кім сенің осындай адам болуыңа әсер етті, айтшы маған. Әке-шешең сені сөйтіп үйретті ма? Ғылым білімге не керегі бар деп? Сөйтіп әке-шешеге кетпей қойшы, кім болды? Жоқ, әке-шешең айтты ма саған, оқы, білім ал, ғылым білім керек деп айтты ма? Жоқ, сен өзің осындай топас болып кеттің ба? Жоқ, мен әке-шешем жоқ қой, ондай әңгіме етпеші. Кім ортаңда саған, мектепте ұстаздарың айтты ма саған ғылым білім ал деп? Иә. Кім саған айтты, айтшы, кім саған айтты ғылым керек жоқ деген сөзді, кім құйды басыңа сен? Өзім. Қаяқтан алдың сен оны? Не істейсің оны? Сен бір жерден алған болып тұрсың ғой сен оны. Өзіңнің басың жеткен болса, онда мен сен